Өскелең ұрпақты Қазақтың бай тарихымен мемлекет қайраткерлерімен таныстыру Алматыда президент мұрағатында ұйымдастырылған мәңгілік ел қайраткерлері атты көрменің көздегені осы. Елбасы күніне арналған шараға өткен ғасырдың 40-шы жылдары салынған Кенесары хан портретінің түп нұсқасы тұңғыш рет қойылған. Қылқалам шебері Хамза Хихимов Алматы облысы және Талдықорған қаласы гербінің авторы. Суретшінің әр жылдарда салған 12 жұмысы тұңғыш президент күніне арналған мәңгілік ел қайраткерлері атты көрмеде қойылды. Қылқалам және кенеппен еңбек ететін суретші картиналарының көбісі композицияға құрылған екен. Суретшінің мақсаты ол рухани байлық көрсету. Рухани байлықты көрсету үшін ол мына түс форма композиция сол арқылы ішкі дүниеміздің жақсылығын білімін көрсетеміз. Суретшінің мақсаты сол. Қолымыздан қанша келеді, сонша жасай аламыз. Портрет жасаймыз, табиғат жасаймыз, суретін саламыз, мәлі бір композиция болсын. Соның бәрі ол рухани байлық. Оның бәрі білімменен, ақылменен и профессиональный бір кәсіп. Мәңгілік ел қайраткерлері көрмесінде қойылған дүниелердің барлығы адамның рухани байуына ел тарихынан сусындауға мүмкіндік береді. Экспозицияда ұлт азаттық қозғалысқа қатысқан, тәуелсіздік жолында хан төккен қазақ батырларының портреттері келушілерді бейжай қалдырмады. Мамандардың пікірінше, өнер қайраткерлерінің көркем суреттері ұлттық идеологияны қалыптастыруға ықпал етеді. Қазақстан Республикасы президентінің мұрағаты ұйымдастырған көрмеде Абылай ханның ұрпағы Кенесары ханның портреті тұңғыш рет қойылып отыр. Бұл портретті сонау 40-шы жылдары суретші Әубәкір Смайылов салған екен. Алматыдағы президент мұрағатында ашылған құжаттық көркем өнер көрмесі елбасы күніне арналып отыр. Көрменің мақсаты еліміздің бейнелеу өнерінің дамуына мемлекеттік мекемелердің рөлі мен маңыздылығын көрсету. Ұйымдастырушылардың айтуынша келушілер мұнда көп мағлұматтар ала алады. Көрмеде көпшіліктің назарына 33-ші жылы Қазақстан суретшілер одағының ұйымдастыру комитеті құрылғандығы жөніндегі құжаттардың түпнұсқасы ұсынылған. Қазақстанның өнерін бейнелеу өнері сол арқылы біздің жастарға отанға деген сүйіспеншілік, патриоттық сезім, мынандай көркем суреттерді, көркем табиғат, қылқалам өнерлерін көріп отырып, осы қазақ халқына, Қазақстанның халқына деген сол елдің мүмкіншілігі, таланты, табиғаты бәрін көріп, тікелей көзбен тамашалап, ой тұжырымдауға болады. Дүйім жұрт көрменің төрінен орын алған Қазақтың танымал халық суретшілерінің еңбектерін және Таңсықбаев атындағы Алматы сәндік қолданбалы колледж суретшілерінің үздік картиналарын тамашалады. Елбасы күніне арналған көрменің тұсаукесеріне өнер және қоғам қайраткерлері қатысты. Тарихи мол мағлұматтармен таныстыратын көрме 2 аптаға жуық жұмыс істейтін болады. Нәбира Алманова, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.